Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралары кеңесі халықаралық өңірлік ұйымға айналады. Нью-Йоркте Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының жоғары деңгейдегі апталық аясында министрлер кеңесі бейресми отырысын өткізді. Жиында кеңестің жұмысын жетілдіретін құрылымдық өзгертулер бір ауыздан келісілді. Мәселен, Азияның жаңа жаһандық рөліне бейімдейтін реформалардың 8 бағыты қамтылған жол картасы бекітілді. Бұл туралы кеңестің бас хатшысы Қайрат Сарыбай мәлімдеді. Азия кеңесі осыдан 30 жылдан астам уақыт бұрын Қазақстан бастамасымен Алматыда құрылды. Темді диалог алаңын қуатты халықаралық ұйымға айналдыруды ұсынып отырғанда біздің ел. Себебі бұл Азия аймағындағы әскери, саяси, экономикалық және мәдени салалардағы, яғни жан-жақты ауқымды байланыстарды тереңдетуге жол ашады. Кеңес халықаралық құрылымға айналса да өңірлік ұйым ретінде жұмыс істей береді. Біз сол шеңберден басқа бір шеңберге шығамыз деген ойымыз жоқ. Алайда қазіргі таңда Азияның ғаламдық деңгейдегі рөлін ескере отырған кезде, бұл Азия шеңберінде қабылданатын жақсы ұйым немесе жақсы шешімдер бүкіл әлемге өзінің септігін, өзінің ықпалын тигізеді деп біз білеміз.